بسم الله الرحمن الرحيم. Және де оразаға байланысты келетін сұрақтардың біреусі мынау қазір кезінде аллергияның қаптаған кезі ғой, сол мұрынға дәрі себу, көзге дәрі себу, құлаққа дәрі себулер, осылар оразаны бұзама деген сұрақтар келеді екен. Бұған байланысты енді фиқх ғалымдарының арасында сол көзге тамызған дәрі, құлаққа тамызған дәрі, мұрынға тамызған дәрі жаңағы егер де адамның тамағына жетіп оның дәмін сезген болатын болса, ораза бұзады деп айтқандар да бар. Бірақ негізгі дұрысырақ және бұған келіспеген ғалымдардың дұрысырағы бұл нәрселер ауызды оразаны бұзбайды екен. Көзге тамызатын дәрі, құлаққа тамызатын дәрі, мұрынға тамызатын дәрі. Бірақ мұрынға тамызатын дәріде сәл бір ықтияттылық жасаған жақсы. Егер кімде-кім бір тынысы тарылып, сол мұрнына бір дәрі себуге әбден мұқтаж болып қалатын болатын болса, оразаның кезінде тынысын тарылуына байланысты, онда біз айтатынымыз тамызатын дәрінен гөрі себетін дәріні алған жақсы. Өйткені себетін дәрі ол шашырайды да, сол мұрынның кеңістігінде қалып кетуіне мүмкіндік болып, оларға тамаққа өте қоймайды. Сондықтан ол өзінің оразасы бұзылады деген күмәннен өзін қорғаған болады. Сол үшін оларға себетін алған жақсы тамызатынан гөрі. Ал тамызған кезде ол енді сұйықтық ары қарай ағып тамаққа қарай тамып кетуі әбден ықтимал. Сол үшін жалпы көзге тамызатын дәрі, ораза кезінде көзге дәрі тамызуға болады, ораза кезінде құлаққа дәрі тамызуға болады, ораза кезінде мұрынға дәрі себуге болады. Мұрынға келген кезде тамызғаннан гөрі сепкен абзалырақ деп айтамыз. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.